Frises taşpas, frises taşpas. Kapere de ruhtanar, torandos pes, torandos pas. Menin esimim Akan, Kazakstandanmın. Burabayga demalısqa geldim. Menin süyiktesim, virtualdı oyundar oynau. Temir malumetlerdi jüktep koyuptu koy. Hayırlı gün, menin adım Temir. Şuaktı Taşkent kalasınanmın. Maksatım oyunun jeñimpazı bolu. Jaraysın dosım, biz mindetti türde jeñemiz. O, mine kurmanın da derekteri tur eken. Selem dosım, men kurmanmın. Äygülü Tütükölmen tanılgan Kırgızstan menin otanım. Hayırlı gün. Kalaysın dosım. Hoş geldin der, törletin der. Kalay, Burabay unap jatır ma? Mağan kattı unadı. Tabiqatı keremet eken. Mağan da unadı. Быйылғы жазғы демалысымыз қызықты өтетін сияқты. Бізді осындай тамаша лагерге шақырғаныңа рахмет, досым. Оқасы жоқ. Ал онда іске кірсейік. Виртуалды әлемді мойындатайық. Темір, Құрман, қайдасыңдар? Біз мұндамыз. Досым, терезеге қарасаңшы. Ережені бізге жіберіп, өзің оқымағансың ба? Бұл ойынның жаңа деңгейі. Солай де. Құрметті ойынға қатысушылар, Түрк әлемі халықаралық сайысына қош келдіңдер. Сендерді қызық пен қиындыққа толы сайыстар күтіп тұр. Нұсқаулық пен ереже қолдарыңда. Осыны ұмытпаңдар. Тағы да қайталап айтамын, ережені сақтасаңдар жеткілікті. Олай болса, ойынды бастаймыз. 3, 2, 1. Сәттілік тілеймін, достар! Менің кемемнің оң қанаты сынды. Арғарай ойынды жалғастыра алмаймын. Мені кешіріңдер. Ойыннан шығамын. Тоқта, досым. Бізде әлі мүмкіндік бар. Қандай мүмкіндік? Жаңа ғана айтты ғой. Анау алдымыздағы күміс тиынды көрдіңдер ме? Соған бірінші жету керек. Кездетейік. Не тұр сонда? Кеттік, жылдамдатайық. Алға! Ахан, біз үлкен мәселеге тап болған сияқтымыз. Не боп қалды? Артыңа қараш. Құрман, еш қорықпа. Қазір көмектесеміз. Достар, ойын шарты бойынша, күміс тиыны жоқ команда келесі сайысқа өте алмайды. Мен сендерді қуып жете алмаймын. Күміс тиынның маған керегі жоқ. Ойынды жалғастырыңдар. Құрман, біз команда ғана емес. Доспыз, туыспыз ғой. Бұл не дегенің? Темір дұрыс айтады. Міне, кеп қалдық. Мұнда бір гәп бар. Біз өзі қайдамыз? Бұл жер шарын шатқалы. Қазір ақпараттарды өзіңе жолдаймын. Шарын шатқалының ұзындығы 3 шақырымға жуық. Ені шамамен 130 метр, биіктігі 100 метрден аса. Қар сирек жауады. Жел екпіні өте қатты. Көктемде сел жүреді. Сондықтан абай болу керек. Ахан, естідің ғой? Желдің екпіні күшті дей. Төменірек шай. Темір, досым, бәрі дұрыс па? Я, аманмын. Желдің мінезі шатақ екен. Байқа. Әрине, білемін ғой. Сен жер бауқылай үш. Мен күміс тиынға жақындап қалдым. Таптым, таптым. Міне алып жатырмын. Ақан, Құрманға ертерек көмектесейік. Құрман, досым, даусым естіліп тұр ма? Әрине. Қазір шамалы күте тұр. Достар, мына гүрілненің даусы. Барған сайын қатты естіліп жатыр. Гүрілдейсің бе? Мұнда арыстан жоқ шығар? Тоқта, сел, сел жүреді емес пе? Ахан, тезде, досым. Достар, қазір, қазір. Құрман, Құрман, досым, амансың ба? Бізде не бәрі 20 секунд қана бар. Ахан, мәреге асқайық. Құрман, біз саған сенеміз, досым. Досым, жақты қолып ба? Құрман, жауап берсеңші. Не боп қалды екен? 10 секунд қана уақыт қалды. Топ мүшелері толық мәре сызығына келесе, ойыннан шеттетіледі. 7, 6, 5, 4. Міне, мынау соңғы кемесі сияқты. Осы мәні сайыс аяқталды. Достар, мені күтіп алмайсыңдар ма? Құрман? Алақай, досым, жарадың. Бұл сайыста ең жоғарғы ұпайға ие болған команда Тұрандос. Сайыстың мақсаты топтың бірлігін сынау болатын. Келесі сайыста көріскенше. Құрман,
Неге бізді сонша қорқыттың? Ойымды бөлмейін деп жауап бергенім жоқ. Кешіріңдерші мені. Басталуына аз ғана уақыт қалды. Иә. Темір әлі келген жоқ. Достарым, қалайсыңдар? Кешігіп қалмадың ба? Тағы біраз кешіккеніңде ойынға үлгермеуші едік. Кешіріңдерші. Мен сендерге сыйлық әкелгем. О, бұл не сыйлық? Бұл қолөнер бұйымы. Самарқанға барғанда арнайы сендер үшін сатып алғанмын. Самарқаннан сатып алдым дедің бе? Ол қайда өзі? Достар, уақыт болып қалды. Ойынға кірсек. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін. Мәссаған, біз қайдамыз өзі? Досым, жаңа Самарқан туралы сұрап едің ғой. Міне, дәл қазір сол қалада тұрмыз. Мына қала біздің Түркістанға ұқсайды екен. Түркістан деймісің? Иә, Түркістанға ұқсайды. Құрметті ойынға қатысушылар, көне қала Самарқанға қош келдіңдер. Бүгінгі сайыстың ережесімен таныс болыңдар. Бұл қалада сиқырлы қобдишалар жасырылған. Соларды тауып, ішіндегі заттарды әкелген топ қана келесі кезеңге өте алады. Сендерге бекітілген уақыт 20 минут. Сайыс 10 секундтан кейін басталады. Темір, бізге Самарқан туралы айтып берші. Қазір бар білетінімді сендерге жіберемін. Ойын басталды. Самарқан 2700 жылдық тарихы бар көне қала. Бұл Әмір Темір империясының астанасы болған. Мұндағы сәулетті ғимараттарды көру үшін әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған турист келеді. Халқы еңбекқор. Ұлы Жібек жолының бойында орналасқандықтан қолөнер кәсібі өте ерте кезден дамыған. Достар, бөлінуіміз керек. Мен оңға кетейін. Құрман, сен тура жүре бер. Ахан, солға бұрыл. Келістік. Бұлар алдыңғы кезеңде ең жоғары пайға ие болған. Демек, бір нәрсе білет деген сөз. Құрман, мен сені қалайда бұл сайыстан шығарам. Қап, енді жетпегені осы еді. Мені күтпедің ғой, е? Қап, сені ме? Қазір көрсетем саған. Құрман, мән берме. Қобдишаларды іздейік. Әйтпесе ойыннан шеттетілеміз. Қазір мынаны бір жақ десей, жалпы қобдишаны іздейік. О, міне, мен сол қобдишаны тапқан сияқтымын. Өй, сені ме? Өзің бір аңқау екенсің ғой. Ал, қош сау бол, шабаным. Сен жаяу барғанша, күннің бататын анық. Қап, ақаз мен темірді тыңдауым керек еді. Қане, бол енді, біздің қолымыздан келеді. Мұнысы несі? Мына батырманды басу керек шығар. Сұрақты мұқияттың да, Самарқаннанның дәмі бөлек. Мұндай дәмді асты дайындау үшін ұстауға келмейтін, тасуға болмайтын әлдебір қоспа қажет. Ол не? Өй, жауабы оп-оңай ғой. Он. Онда жауабы тұз. Су шығар. Онда қант. Бәлкім бал қосатын шығар. Қане, қане бола қойш. Ақау жөнделмеді. Жарайсыңдар. Мынау не? Аңызға сенсек, атақты Әмір Темірдің үш сүйікті ісі болған. Біріншісі әсем ғимараттар салу, екіншісі жорыққа шығу, үшіншісі дәл осы қобдишада жасырылған. Қылыш па? Жоқ әлде садақ па? Жоқ. Жауап басқа сияқты. Ақау жөнделді. Алақай, ал енді қобдишаны табуға кірсей. Май, бәлкім жұмыртқа қосқан шығар. Қап, күнде ысып кетіпті. Мынандай аптапта үйден шықпайды деле дидар көріп жату керек қой. Мәссаған, ашылды. Сонда жауабы не? Күн бе? Е, күн ғой. Күн. Достарым, мен қобдишаны таптым. Қайтып барамын. Сендерде не жаңалық? Мен де таптым, бірақ жұмбақты шеше алмадым. Достар, мен бір қызық жерге тап болдым. Мұнда диірмен, бұталар, өсімдік тамырмен, анардың қабығы көп екен. Қызық. Бұлар не үшін керек? Мен білем. Бұл қағаз фабрикасы ғой.
tut ağaşının kabığın değirmenden ötküzüp kospalat. Soğunu sumen aralastırıp, sebetke jayıp, kağaş jasaydı. Samarkanga gelgenimde bunu öz gözümmen görgem. Solay de, mine, kogişanı taptım. Bunu Samarkan'nın yenge kor halkı aylap digen. Sonduktan joğarı sapasımen əlemge tanılgan. Bol ne? Bol ne boluğu mümkün? Dostlar, men Mäleke jaqındap kaldım. Menin kopdişamdan kün çıktı. Oyunun ayaqtalığına 2 minut kaldı. Tezdetu kerek. Ne boluğu mümkün? Men Mäleke jettim. Kemir, Kurman, kaydasıñdar. Men de gelip kaldım. Kemir, sen şe? Hazır, hazır. Men äli kopdişanı aşılmadım. Men siyaqtı bolu kerek koy. Bilimdi, aqıldı, sosın şahmatı köp oynau kerek. Aqıldı dey me? Toqta. Aqıl, kulup, jospar. Ya, bu şahmat oyunu koy. Rahmet aha. Ne için? Sosun aytam. Hani, zatlardı oyunu engizeyim. Vakit ayaqtaldı. Sayıs talabın orındağan toptardı kuttuktaymın. Kelesi oyunda kezdeskençe. Biz ustaşpız Köpürüdün Uğtanar Duran dost biz Duran dost biz Suğa şomulu mausımı bastaldı. Bugün üstte şağajayğa barayık. İyi, küzüden jarsıq da bulat. Dostlar, belkim kiyinerek bararmız. Nege? Bugün aurup durgan siyaqtımın. Şanı men aurup dursın bı? Әлде жүзі білмейсің бе? Не десем екен? Досым, біз тұрғанда ештеңеден қорықпа. Е, өзім үйретем. Қиын емес пе? Уайымдама, досым. Қолыңды міне, бұлай қимылдатасың. Аяғыңды қозғалт, әйтпесе батып кетесің. Ең бастысы қорықпа. Мен ыстық көлдің жағасында тұрамын ғой. Жүзуден оңай жоқ. Ыстық көл деймісің? Сонда су ыстық па? Жоға, суы салқын. Көлдің атауы сондай. Қызық. Ол көлде қорқынышты мақұлықтар жоқ па? Ештеңе жоқ. Бар болса мыңдаған туристер келмейді ғой. Біле білсеңдер, ыстық көл біздің елдің мақтанышы. Тура біздегі Каспий теңізі сияқты ма? Әлде Ала көлге ұқсай ма? Мен сен айтқан жерлерді білмеймін. Бірақ ыстық көлге баруға кеңес берем. Жүзуді үйреніп алсам, міндетті түрде барам. Уақыт болып қалды, ойынға кірсек. Дайынсыңдар ма? Иә. Ендеше бастайық. Ақан, сен жаңа ыстық көл туралы сұрап едің ғой. Дәл қазір сонда тұрсын. Құрметті ойынға қатысушылар, жағажай туризмімен әлемге танылған әйгілі ыстық көлге қош келдіңдер. Бүгінгі сайыс суда өтеді. Өздерің байқағандай, бұл жолы кемелерің ұша алмайды. Тек жүзіп мәреге жетулерің керек. Алда сендерді қызық пен қауіпке толы сапар күтіп тұр. Дайын болсаңдар, бастаймыз. Бұл жолы мәреге жетпейтіндерің анық. Қақ бәлем, көрейін әуселеңді. Қа, тоқта деймін. Бұлай істеуге болмайды. Біреуге жасаған жамандығың айналып өзіме келеді. Рахмет, досым. Достар, бізде үлкен мәселе туып тұр. Не боп қалды? Су астында әлдене бар сияқты. Өй, ештеңе жоқ. Мен білемін ғой. Құрман, айттым ғой саған. Бос қатырмай шығуға тұрыс, досым. Әйтпесе мәреге жете алмаймыз. Мені ойнап отыр деймісің? Мынау жіберер емес. Қазір мен көмектесем. Қап, мен де қыстырылып қалдым. Мұқтап ұста, досым. Құтқарыңдар, құтқарыңдар. Әлге кеуі суға батып кетті. Темірдің де мәреге жете қоюы екі талай. Орақ, сен жарадың. Құрман, ыстық көлде мақұлық жоқ дегенің қайда? Мынау не?
Жағалауда мұндай мақылықтар болмайды. Қап сенде, мұнау бізді қайда келе жатыр өзі? Қане, орайлы сәтті пайдаланайық, қашайық. Тоқтай тұр, Құрман. Мына шаянға көмегіміз керек сияқты. Осындай үлкен мақылыққа қандай көмегіміз керек дейсің? Кездетейік, әйтпесе мәреге жете алмаймыз. Жоқ, әне қарашы. Ана үңгірді көрдің бе? Ішіндегі шаянның қолы тасқа қыстырылып қалыпты. Дұрыс айтқан екенсің. Жүр, көмектесейік. Ахан, Құрман, амансыңдар ма? Қайдасыңдар? Досым, бәрі дұрыс. Сен мәреге қарай жүре бер. Біз қуып жетеміз. Жарай. Оу, Темір, сен бе? Жаңағы түрің елестеп кетті ғой. Құтқарыңды ар дедің бе? Күл, күл, күле ғой. Ал мен жеңіске жеткенде күлем. Әлге кеуін күтіп тұрмысың? Ұмыт оларды, мәреге жете алмайды. Ә, міне толқын күшейді. Енді жете алмаса анық. Мен достарыма сенемін. Мен достарыма сенемін дейді ғой. Сенсең де, сенбесең де шындық осы. Жарайды, сау бол. Мен барып жеңісімді тойлай. Достар, мен сендерге сенемін. Мәреге жеткендерді құттықтаймын. Ал жетпегендерге сынақ қиындайды. Енді қалған ойыншыларға толқын тосқауыл болмақ. Досым, әне біздің қолымыздан келеді. Иә, тездетейік. Ақан, қане мынау соңғысы сияқты. Қолымыздан келеді. Алға! Біз жарадық! Сайыс аяқталды. Келесі кезеңде көріскенше. Жел тұрып толқын күшейсе, терең суда жүзе алмайды екенсің. Ең дұрысы, жағалаудан ұзамау керек. Сосын, жақсылық жасау керек екен. Ол міндетті түрде айналып өзіңе келеді. Тұран досым, тұран досым, биік ұшқан қыран құсым. Тұран досым, тұран досым, шырқа байтар жүрін бісім. Қала ортақ, дала ортақ, торандық баламыз болса тағы мың соқпақ, сүрінбей біз барамыз. Көк аспанды қақ жарар, біз ұшқашпыз, біз ұшқашпыз. Көпіріден оқтанар, торан доспыз, торан доспыз. Қарындар! Не болды, досым? Бәрі дұрыс па? Түсім екен ғой. Түсім дейсің бе? Не боп қалды? Түсімде алып көк бөрі маған қарай атылды. Қорқып кеттім. Қорқпа, досым. Біз жаныңдамыз. Жай ғана түс қой. Ойын басталатын уақыт болып қапты ғой. Иә, сол үшін келіп тұрмыз ғой. Қане, бастайық. Онда бастайық. Біріміз бәріміз үшін. Бәріміз біріміз үшін. Құрметті ойынға қатысушылар, ұлт ұясы Ұлытауға қош келдіңдер. Бүгінгі сайысымыз қаншама аңызға арқау болған киелі жерде өтеді. Бүгінгі ойында сендер Ұлытаудың жүрегі, бүкіл түркі жұртының қастерлі мекеніне айналған Жошыған кесенесіне дейін жетулерің керек. Ендеше ойынды бастайық. Достар, мен бұл жер туралы әкемнен естігенмін. Қазір өзім білетін ақпараттарды сендерге жолдаймын. Ұлытау қазақ үшін ғана емес, күллі түркі жұрты үшін қасиетті мекен. Бұл жердің тарихи маңызы зор. Дәл осы киелі жерде Жошы ханның ордасы орналасқан. Алаша ханның кесенесі бар. Жошы хан мен Алаша хан туралы мен де білем. Ол туралы атам аңыз айтып берген. Бұл есімдер маған да таныс. Неткен аңқау едіңдер. Жан жақтарыңа қарамайсыңдар ма? Қап, мынаны қарашы. Достар, менің кемемді жөндеу керек. Қазір біз көмектесеміз. Достар, біз негізі топтан қалып кеттік. Енді не істейміз? Ештең етпейді. Бір амалын табамыз. Енді қайттік. Шартта Жошы хан кесенесіне бірінші жету керек делінген. Бірақ ол қай жақ екен? Қазір мына кемені жөндеп алайық. Бір амалын табамыз. Жарайды. Қысқа жол бар шығар. Қазір мен ғаламторды қарап көрейін. Қап, ғаламтор істемей тұр. Мәс саған, мынаны қараңдар. Мынау? Не болды, досым? Әлгі мен түсімде көрген ескерткіш қой.
Рас па? Осы ескерткішті көрдің бе түсінде? Иә. Достар, мен айтқан бөрі де дәл осы. Қашайық. Темір, Құрман. Бұл бір ерекше бөрі екен. Сонша қорққанымды қараш. Бізді шақырып жатқан сияқты. Соңынан ерейік. Алам дұрыс деп жатыр. Қазір қайда келе жатқанымызды көрейік. Біз қазір Әулие таудамыз. Бұл жер киелі саналады. Аңыздарда бұл таудың аспан мен жердің түйісетін орны деп көрсетіледі. Киелі күштердің ордасы деген де әпсана бар. Мен одан қызық дерек таптым. Қазір жіберем. Көкбөрі көне түркілердің тотемі. Ертеректе түркілер жорыққа шыққанда олардың сан мың қосынан көкбөрі бастап жүрген деседі. Сондықтан бұл аң түркі елдерінің ауыз әдебиеттерінде жиі кездеседі. Мәссаған, ата бабамызға жол көрсеткен көкбөрі енді бізге көмектесіп жатыр екен ғой. Достар, жоғарыға қараңдар. Қазір мен Басермен атамын. Жоқ, бұл жерде киелі рухтар мекендейді емес пе? Оларды оятып алмайық. Дұрыс айтасың, көкбөріге қараңдар. Мәссаған, мыналар не? Бұл пиктограмма. Ежелгі адамдар осындай суреттер арқылы ойын сол уақыттағы оқиғаларды бейнелеген. Мәссаған. Достар, уақыт таяп қал, кетуіміз керек. Көкбөрі, қайда барасың? Тоқта. Міне, мына жолмен жүрсек, тура Жошхан кесенесінің қақ алдынан шығамыз. Ақан, көкбөрімізді қысқа жолмен осы жерге дейін әкірген сияқты. Оған рахмет айтайық. Сенен босқа қорыққан екенмін. Рахмет саған, көкбөрі. Қазір міне төбеден атсақ, Жошхан кесенесі көрінеді. Тездетейік. Бұл сайыста мәре сызығын бірінші болып, Тұрандос тобы кесті. Жарайсыңдар балалар. Әлі ешкім келмеген бе? Солай сияқты. Олар келгенше кесенені тамашалайық. Жүріңдер. Жошхан Шыңғыс ханның үлкен ұлы. Бүкіл қазақ хандарының арғы атасы. Бұл тарихи нысан шамамен 1228 жылдары салынған. Мәссаған, осыншама жыл өтсе де еш жері бұзылмай сақталып қалған ба? Иә, біздің ата-бабаларымыз салған құрылыстардың сапасы мықты болған. Әкем жиі айтатын Жошхан кесенесі осы екен ғой. Әне, анда қараңдаршы, өзге қатысушылар келе жатыр. Жүріңдер, мәреден күтіп алайық. Сендер немене, сиқыршысыңдар ма? Оны қайтейін деп едің. Саған да үйретейік пе? Қап бәлем, бұл сайыста да бақтарын жанды. Бірақ ылғи солай болады деп ойлаушы болмаңдар. Қалайсың досым? Қайырлы күн. Жақсымын. Өздерің қалайсыңдар? Ақан, бүгінгі сайыста да біздің жеңетініміз анық. Оны қайдан білесің? Көріп кел болып кеткенсің бе? Жоқ. Темір ойынға жаңа бағдарлама енгізіп жатыр. Өзің айтып берші. Иә. Біраздан бері бір бағдарлама туралы зерттеп жүрген едім. Енді соны біздің ойында қолдануға болады. Ол қандай бағдарлама? Мен оны полиглот деп атадым. Оның не артықшылығы бар? Ойын онсыз да бәрімізге түсінікті емес пе? Қызығы сол. Бұл бағдарлама арқылы жануарлар мен құстардың тілін түсінуге болады. Мәссаған. Мынау қайдан келді? Ұстап алайық. Жоқ, олай істеуге болмайды. Терезеден шығарып жіберуге тырысайық. Ұстап шығарып жібермесек, өзі шыға алмайтын сияқты ғой. Қазір. Шаршадым. Мен де. Достар, ойынға кіретін уақыт болды. Мына қарлығашты не істейміз? Ойын аяқталған соң, ұстап шығарып жіберейік. Жарайды онда. Дайын болсаңдар, іске кірісейік. Қайырлы күн балалар. Сайыстың келесі кезеңіне қош келдіңдер.
Бұл жер Ташкент қаласы. Сайыстың ережесі қарапайым. Ташкент Ситидегі мәре сызығына жетулерің керек. Дайын болсаңдар, бастаймыз. Темір, бұл жерді жақсы білетін шығарсың. Әрине, туған қалам бұл, бес саусақтай білем. Онда бұл сайыста бағымыз жанайын деп тұр екен ғой. Қаппәлем, осы жолы қалайда жеңемін. Е, орақ қой, басқа кім болушы еді? Ахан, сен бізден әлдеқайда ұзап кеттің. Мәреге бірінші жет, сонда ұпайымыз жоғары болады. Жарайды. Достар, мына дауыс сендерді естіп тұрсыңдар ма? Е, сөйлеп жатқан қарлығаш па? Е, мен сендерге айттым ғой. Бұл бағдарламаның арқасы. Сөйлеп жатқан қарлығаш. Қарлығаш әулеге енді қалай жете? Қарлығаш әуле деген кім? Қазір, мен ғаламтордан іздеп көрейін. Төлебиді Ташкент жұртшылығы қарлығаш әуле деп атайды. Оның кесенесі осы қалада орналасқан. Мәссаған, Төлеби туралы кітаптан оқығанмын. Ол қазақ халқының танымал үш биінің бірі ғой. Оның кесенесі Ташкентте екенін білмейді екен. Қарлығашты осылай тастап кеткенім жарамас. Баратын жеріне жеткіз салайық. Мен оның қайда екенін білем. Қазір мекен жайын жүктеп, сендерге жіберем. Қане, онда кемеге отырып ертерек барайық. Әйтпесе сайыста жеңе алмаймыз. Тұрандос тобының ойыншылары жолдан адасқан сияқты. Мүлде басқа жаққа кетіп барады. Тездетейік, достар. Мәссаған. Ташкент әдемі қала екен. Біздің Алматыға ұқсайды. Иә, сендер әлі жаңа орталықты көрмедіңдер ғой. Ол жер тіпті тамаша. Айтпақшы, мен қарлығаштың сынған қанатын дәкемен байлап қойдым. Қызық, бұл неліктен Төле би бабамыздың кесенесіне бара жатыр екен? Сек. Мен Бурабайдан келе жатырмын. Төле би қарлығаштарға қамқор болған. Ертеден келе жатқан аңызға сенсек, жау тұтқиылдан шабуыл жасап, елді тонаған уақытта Төле би қарлығаштың ұясын бұзбау үшін көштен кейін қалып жау қолына түскен көрінеді. Содан бері Төле би қарлығаш әулие атанып кеткен. Ал қарлығаштар жыл сайын Төле би бабаның басына келіп, тамылжыта ән салып алғысын білдіреді. Естідіңдер ме, достар? Иә, бұл кесенені неліктен қарлығаш әулие деп атайтынын енді түсіндім. Мәссаған, мынау шынымен қызғаңыз екен. Міне керемет, құстар мен жануарлар жасаған жақсылығыңды ешқашан ұмытпайды деуші еді. Енді оған көзім жетті. Достар, қарлығашты межелі жерге жеткіздік. Енді ойынды жалғастырайық. Біздің қалада ағаштар өте көп, бірақ мұншалықты кедергі болады деп ойламаппын. Бұл ойынның шарты, абай болыңдар. Құтқарыңдар! Қазір досым, Қызыл Батырманы бас. Бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс досым, береке сығайық. Рахмет, Темір. Оқасы жоқ, біз дос әрі туыс емеспіз бе? Өздерің бір шабан екенсіңдер. Енді жеттіңдер ме? Орақ, сенімен әңгімелесіп тұратын уақыт жоқ. Кетші әрі. Бұл ойында мәреге ең соңғы болып Тұрандос тобы жетті. Дегенмен жалпы көрсеткіш жаман емес. Осымен сайыс аяқталды. Қане достар, бөлмемізге қайтайық. Сенің Ташкентке бара жатқаныңды білемін. Бізді кешір. Қазір шығарып жіберуге тырысамыз. Әне, терезе ашық тұр. Қане, ұша ғой. Жолың болсын. Қалай ойлайсыңдар, ол бізді түсінді ме? Білмейм. Қашпас көпірден оқтанар Тұрандос біз, Тұрандос біз. Күн ысып кетті ғой. Қыста ертерек жаз болса екен деп армандаушы едім.
енді қысты сағынып жатырмын. Шіркін, Чимганға барып өзеннің жағасында дем алсам ғой. Ал менің Медеуге барғым келіп жатыр. Достар, не айтып кеттіңдер? Одан да ойынға дайындалайық. Дұрыс айтасың. Бұл жолы қандай сайыс болар екен? Самарқанды көрдік, Ташкентке де бардық, шарынды тамашаладық. Бұл жолы бір суық жерге барсақ қой, шіркін. Достар, уақыт болып қалыпты. Бөлмеге барып үлгермейміз. Осы жерден кірейік ойынға. Сөйтейік. Ой, жаңа ғана терлеп тұрдық. Енді жаурай бастаған сияқтымын. Біз қайдамыз өзі? Біз Бішкек қаласындамыз. Бұл қала Қырғызстанның астанасы. Біздің мақтанышымыз. Бұл жердің ауа райы ылғи осылай суық болып тұра ма? Жоға, айналаға қарасам, мұнда қазір қыс мезгілі сияқты. Құрметті қатысушылар, келесі кезең Қырғызстанның астанасы Бішкекте өтеді. Тапсырмаға келсек, әуелі бұл елдің атын әлемге танытқан батырдың ескерткішіне барып, күміс теңгені аласыңдар. Сосын қала сыртындағы сан мен судан тұратын тау шаңғысы базасына жол тартыңдар. Сәттілік серік болсын. Темір, мені кешірші. Мен өз қателігімді түсіндім. Енді қайталамаймын. Тағы не дейсің? Шын айтам, сөз берем. Сен шынымен өз қатеңді түсіндің бе? Әрине. Жарайды онда, кешірдім. Мен де кешірдім. Достар, бұл орақтың кезекті айласы болып жүрмесін. Жарайды, сонда да кешірейік. Достасайық. Рахмет сендерге. Бұл сайыстың шартын бірге орындайық. Жарайды. Бізбен бірге жүр. Мұнда бір гәп бар. Абайла, Темір. Рахмет, орақ. Біз қайда бара жатырмыз? Құрман, сен білетін шығарсың. Қазір-қазір. Қырғызстандағы ең танымал батыр Манас. Оның ескерткіші бар. Алдымыздағы көшеден оңға бұрыласыңдар. Манас деймісің? Алматыда Манас деген көшенің барын білемін. Ал мен Стамбулға барғанда Манас ескерткішін көргенмін. Манас атты жыр бар. Ол әлемдегі ең ұзақ жыр ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген. Сен де біраз нәрсе біледі екенсің ғой. Ахан, қойсаңшы. Жарайды, жарайды. Кешір, орақ. Ештең етпейді. Құрман, енді қайда барамыз? Қазір-қазір. Сан мен судан тұрады деме? Бізде тау шаңғысы базасы көп қой. Енді оның бәрінің аты ұқсас емес шығар? Қане, ойланып көрші. Тау шаңғысы базасының бәрі қаланың сыртында. Әуелі қаладан шығып алайық. Құрман, қайда барамыз? Қазір. Бізде ондай жер көп қой дейін. Қара көл бар. Ақташта да шаңғы тебуге болады. Қашқа суда сырғанадық. Сосын, сосын, таптым. Сан және су. Бұл тоғыз бұлақ қой. Жарайсың, досым. Осы жерден оңға бұрылайық. Достар, абайлаңдар. Мына жер қауіпті екен. Досым, аманбысың? Бәрі дұрыс сияқты. Қазір көмектесемін. Кемені жөндеуге көп уақыт қажет. Үлгермейміз. Сен менің кемеме отыр. Достар, мәреге жақындап қалыппыз ғой. Алақай, аз ғана қалды. Аңқаулар, қақпаным ақыры түсірдім бе, ақымақтар. Екеуің бірдей менің кемеме сыймайсыңдар. Орын жоқ, бірақ менде бір ой бар. Қолымнан келді, алақай! Жарадың, досым! Енді мәреге асығайық. Қулықты менен үйреніңдер. Шынымен сеніп қалғандарыңа таңым бар. Орақ, сен артық кеттің. Әр нәрсенің шегі барын ұмытпа. Өй, ақылды бола қалмаш. Сайыс барған сайын қыза түсуде. Бүгінгі ойында Орақ өзінің жүйріктігімен көзге түсті. Жарайсың. Жігіттер, мен жаурап қалдым. Менде. Ертерек өзіміздің жып-жылы бурабайымызға қайтайық. Ай, рахат ай. Бойым жылып, жақсы болып қалдым. Құрман, неге көңілгің жоқ? Бүгінгі ойында Ораққа есеш бергенімізге ашуланып отырмын. Ештең етпейді, досым. Есесіне Бішкекті тамашалап, Манас батыр туралы біліп қайттық. Қыс болса екен деген арманымыз да орындалды. Дұрыс айтасыңдар. Тұрандасың, тұрандасың, бие қошқа.
жар жарар біз үш қошпыз, біз үш қошпыз. Көпірінен рухтанар тұран доспыз, тұран доспыз. Қарашы, өзі сондай сүйкімді екен. Яқын, осы сен қандай жануарларды жақыннан көргің келеді? Арстанды. Ал сенше? Мен ағаюды жақыннан көргім келеді. Өйткені олар жылдан жылға азайып бара жатыр екен. Оны кім айтты? Теледидардан көрдім. Олар неліктен азайып жатыр екен? Климаттың өзгерісінен дейді. Күн күркіреп жылынып, мұздақтар еріп жатыр. Ал ағаюларға суық жер қажет. Мәссаған! Сондықтан оларды қызыл кітапқа енгізген. Енді түсінген сияқтымын. Достар, біздің ойынға кіретін уақытымыз болып қалды. Қап, ұмытып барады екенмін. Мен де, дайын болсаңдар бастайық. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін. Құрметті сайысқа қатысушылар, қарт Каспиге қош келдіңдер. Бүгінгі сайыстың ең басты ерекшелігі су астында өтеді. Яғни бұл жолы теңіз астындағы тіршілікпен танысып, тапсырма орындайсыңдар. Негізгі шарт теңіз түбіне жасырылған күміс тиындарды табу. Дайын болсаңдар, сайысымызды бастаймыз. Достар, су астына сүңгейік. Жаңа ғана күміс теңгелер су астында деді ғой. Дұрыс айтасың, ағаң. Қане, тездетейік. Бұл сайыста қызық болатын сияқты ғой. Иә. Достар, геолокацияны қараңдаршы. Бізге әлдене жақындап келеді. Бұл не болды екен? Алып кит шығар. Бәлкім сүп-сүйкімді дельфин болар. Қазір мен тексеріп көрейін. Кит те дельфин де емес. Өйткені олар мұнда мекендемейді. Өздерін тыңдап көріңдер. Қалған ақпаратты жіберем. Каспий теңізі әлемдегі ең ірі көл. Оның аумағы үлкен болғандықтан оны теңіз деп атайды. Бұл жердің атауы көлдің маңын мекендейтін Каспий тайпасына байланысты қойылған деседі. Мұнда өсімдіктің 500-ден жануарлардың 700-ден аса түрі тіршілік етеді. Айтпақшы, мен Ақтауға қыдырып келгенімде Каспий жағалауынан ит балықтарды көргенмін. Ит балық деймісің? Иә, олардың көзі сондай әдемі. Міне ит балықтың өзі де келді. Бізге бір нәрсе айтқысы келіп тұрған сияқты. Бізде бағдарлама бар ғой, қазір қосайын. Көмектесіңдер, біз уланып жатырмыз. Көмек керек. Достар, менің білуімше ит балықтар онсыз да қызыл кітапқа енген. Оған көмектеспесек, жойылып кетуіне жол берген боламыз. Дұрыс айтасың, досым. Тездетейік. Бұларға не болған? Мүмкін акула қуып келе жатқан болар. Акулалар балықты уламайды ғой. Олар жеп қояды. Сен де қатырасың. Қайдан білейін? Мынау не? Қазір тексеріп көрейін. Бұл мұнай екен. Түсінікті. Бірақ бұлай жата берсе, қаншама жануар қырылады емес пе? Дұрыс айтасың. Бұлай тастап кетуге болмайды. Жердегі мұнай шығып жатқан жарықты бекітіп кетейік. Иә, сөйткеніміз дұрыс. Мұнымыз дұрыс болды. Қаншама жануарды құтқарып қалдық. Көзі шынымен әдемі екен. Достар, сайысты ұмытып кетпедіңдер ме? Қап, жүріңдер, жасырылған күміс тиынды табайық. Достар, күміс тиындар қайда жасырылған болуы мүмкін? Білмеймін, бірақ оның бір жерге емес, бірнеше жерге жасырылғанына сенімдімін. Ал біз кемінде біреуін табуымыз керек. Достар, біз бір үлкен нәрсеге жақындап келеміз. Мен де байқадым, бұл не болуы мүмкін? Мынау кеме ғой. Иә, мұнда жатқанына да біраз болған сияқты. Иә, көрініп тұр. Достар, осыған кіріп көрейік. Біз деген күміс тиын осында шығар? Кірейік, бірақ абай болайық. Кеме өте ескі екен. Ақырын қозғалмасақ құлап қалуы мүмкін. Иә, қиранда астында қалып кетпейік. Әне, күміс тиын анда тұр екен. Күміс тиын қоржынға түсті. Ал енді сау болыңдар. Темір, Құрман, қайдасыңдар? Мұндамын. Темір қайда? Достар, мен мұндамын. Зәкірдің астындамын. Досым, қазір шыда, құтқарамыз. Рахмет сендерге. Осы орақтың бізде несі бар? Біз оған жамандық ойламаймыз ғой. Ол қалайда жеңімпаз болғысы келеді. Бірақ бұлай жасауға болмайды ғой. Жарайды, күміс тиынымыз жоқ. Уақытта аяқталып қалған сияқты. Бұл сайыста жолымыз болмады. Есесіне су асты жануарларын құтқарып қалдық. Дұрыс айтасың. Жүріңдер, жоғары көтерілейік. Әне, ана жаққа қараңдар. Бұл біз көмектескен ит балық қой. Күміс тиын әкеле жатыр. Рахмет саған. Сенің арқаңда біз келесі кезеңге өтетін болдық. Қане, бәріге асығайық. Алақай!
Бүгінгі сайысымыз да аяқталды. Жеңімпаздарды құттықтаймын. Келесі кездескенше, балалар. Мен Каспий теңізінің астында осыншама көп балық барын білмейді екенмін. Ал мен оның әлемдегі ең үлкен көл екенінен бейхабар едім. Енді біліп жүрем. Сайысқа қатысушылар. Бұл кезеңде сендер тарихқа сапар шегесіңдер. Біз дәл қазір Ұлы Жібек жолының бойында тұрмыз. Сендерге берілетін негізгі тапсырма жолда кездесетін керуендердегі ең құнды заттарды алып мәреге жету. Алдымызда 7 жол бар. Оның әрбірі мәреге алып барады. Дайын болсаңдар, бастаймыз. Шабаным, қалайсың? Соңғы сайыстарда жолдарың еш болмай қойды ғой. Ал мен тек жеңіп келе жатырмын. Орақ, ақтық кезең алда екенін ұмытпа. Әлі бәрі де өзгеруі мүмкін. Жүріңдер, мына жолға түсейік. Неге? Өйткені бұл жолды ешбір қатысушы таңдамады. Демек бәсеке аз болады. Өзгелермен таласып жүрмейміз. Мұның ақыл екен. Жаңа Ұлы Жібек жолы деді ме? Ол қандай жол тағы? Қазір мен ғаламтордан іздеп көрейін. Міне, таптым. Қазір сендерге де жолдайым. Ұлы Жібек жолы адамзат өркениеті жасаған тарихи ескерткіштердің бірі. Біздің дәуірімізден бұрынғы 2-ші ғасырдан басталған бұл жол Еуропа мен Азияның батыс пен шығыстың арасын жалғастыратын көпір болған. Оның жалпы ұзындығы 7000 шақырымнан асып жығылады. Осы жол арқылы Қытайдың тауарлары Еуропаға, ал Еуропаның бағалы тастары Қытайға жетіп, базарда саудаланған. Мәссаған 7000 шақырым деген өте ұзақ қой. Сонда адамдар ауыр жүктерді немен тасыған? Әкелдері! Әне, анда қараңдаршы. Кәне жақынырақ барайық. Орақ, мұнда қайдан жүр? Бұлай істеуге болмайды қой. Жүріңдер, сазайын берейік. Мені оңай ғана олжасын береді деп ойламаңдар. Кетіңдер әрі. Орақ, мұның не? Бұл саудагерлер мыңдаған шақырымды артқа тастап, сауда жасау үшін келе жатыр ғой. Сен мына ісіңді қоймасаң, бұл жыл мен екінші ешкім жүрмейді. Сосын? Сосын сенің кесіріңнен Ұлы Жібек жолы жойылады. Онда шаруам жоқ. Маған құнды заттар керек. Мұның не? Орақ, ақымақ болма. Орақ, қой деймін саған. Бұл ойында бәрібір мен жеңемін. Достар, амансыңдар ма? Бәрі дұрыс. Қап бәлем, мені жеңдім деп ойламаңдар. Болт, бәрі артта қалды. Шыға беріңіз. Сендер кімсіңдер? Қарақшымысыңдар? Жоқ, біз жиһангезбіз. Онда жөн болған екен. Әлгі қарақшының көлігіне ұқсайтын көлік мініп алыпсыңдар ғой. Бұл шатын кеме ғой. Мұндайды бірінші рет көріп тұрмын. Қайдан келе жатсыздар? Қытайдан келеміз. Не әкеле жатсыздар? Біз Жібек матасын сататын саудагерміз. Сендер бізді құтқарып қалдыңдар. Сендерге сол Жібек матадан сыйлайын. Жоқ аға, рахмет, қажет емес. Менің керуенімдегі ең құнды зат осы Жібек. Достар, біздің іздегеніміз осы Жібек сияқты. Сізге көп-көп рахмет. Аға, жолдарыңыз болсын. Рахмет, айналайын. Сендердің де сапарларың сәтті болсын. Достар, Ұлы Жібек жолы атауы осы Жібек матасына байланысты емес пе? Дәл солай, бірақ бұл атау кейіннен берілген. Дәл осы жолдың арқасында түрлі қалалар бой көтеріп дамыған.
Sen onu kaydan bilesin? Taraz kalasına bargan uaktta sondağı nağaş atamdan estigem. Mäsağan, keremet. Dostlar, äne, mäne sızığı göründi. Jürüngdir, ertelik barayık. Tüv, kerüendi kutkaruşu kaharmandar gelipti koy. Özlerinde batır sesinip ketpedindir mi? Orak, senin bulay istegenin dürüst bulmadı. Ne istesem de özüm bilemin. Bul sayıs da kızık öttü. Märege jetken barşı katsuşlardı kuttuktaymın. Kelesi kezdeskençe. Hıh. Dostlar, burun saudagerlerge kanşalıktı kıyım bolğanın tüsüngen siyaqtımın. Ya, künnün ıstığında mıñdağan şaqırımdı basıp ötü oñay emes. Kızık, ol uaqtta qaraqşılar boldı mekin? Ärine bolğan, oraq sekildi oñay olja tapqısı keletindir bolmat deymisin? Jañağı kerwender mejeli jerge aman esen jetse eken. Biz ıştaşpız Köpür edin Uğtanar Toran dost biz Toran dost biz Akan Bugün kergenimizge 10 günge juhtat Burabay'da tamashalap jatırmız Kazakstan'da tağı kanday körükte jeler var Oy Bizde köp koy Mısalı Şıgıstan nu ormandar Taular Köldir var Batısta Özderin körgen Kaspi tengizin aytalamın Айтпақшы, Бозжыра шатқалы да батыста орналасқан. Бозжыра шатқалы? Е, Шарын шатқалына ұқсайды. Бірақ өте үлкен жер. Қалай айтсам екен, фильмдердегі Марс ғаламшарына ұқсайды. Мәссаған. Еліміздің орталығында Сарыарқа жатыр. Ұлытау бар. Оны көрдіңдер. Ал оңтүстікте еліміздің рухани астанасы Түркістан қаласы бар. Мен оны жарнамадан көргенмін. Ол жерде Венецияға ұқсаған тамаша орын бар. Дұрыс айтасың. Оған жыл сайын мыңдаған туристер барады. Ал мен Алматы қаласында болдым. Көктөбеге шықтым. Көл сайды көрдім. Айтпақшы, Тараз қаласына да барғанмын. Достар, байқадыңдар ма? Біз барған қалалардың тарихы, өмір салты бір-біріне қатты ұқсайды. Өйткені біз туыс халықпыз. Біздің тарихымыз бір. Дұрыс айтасың, досым. Достар, ойынды ұмытып барамыз. Еске салғаның дұрыс болды. Қане, бастайық. Бүгінгі ойынымыз Қазақтың рухани астанасы Түркістан өңірінде өтеді. Біз дәл қазір Арыстанбаб кесенесінің алдында тұрмыз. Мәре сызығы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Дайын болсаңдар, бастайық. Мына кесене айрықша екен. Бұл туралы не білесіңдер? Бұл Арыстанбаб кесенесі. Арыстанбаб Қожа Ахметтің ұстазы болған. Қазақ халқының тарихындағы орны айрықша тұлғаның бірі. Алпамыс Батыр жұрдында да есім аталады. Сосын бұл кесенені Әмір Темір тұрғызған. Бұл есім таныс сияқты. Иә, Самарқанды билеген әйгілі Әмір емес пе? Дәл таптың. Кесененің осы уақытқа дейін қаз қалпында сақталуының өзі таңғалдырады. Дұрыс айтасың, досым. Айтпақшы, өзге балалар бізден озып кетті. Қазір соңдарына түспесек, шартты орындай алмай қаламыз. Достар, кеменің жылдамдығы азайып барады. Иә, жел күшейіп бара жатыр. Күнде ыстық екен. Жер бауырлай ұшыңдар. Желдің екпінін көріп тұрсыңдар ғой. Байқа, досым, жылдамдықты асырма. Ақырын жүрейік. Мәссаған, сексеуілді көріп осыншама қуанам деп ойламаппын. Сексеуіл деймісің? Иә, бұл ағаш шөлге төзімді келеді. Достар, мен бұл туралы ақпарат тауып алдым. Қазір сендерге жіберіп жатырмын. Орманда алқап желдің екпінін азайтып, климаттың өзгеруіне әсер етеді. Қазақстанда жасанды орманда алқаптар алғаш рет Астана қаласында пайда болды. Бұл әдіс нәтиже бергеннен кейін Түркістандағы климатты жақсарту үшін қала сыртына жасыл белдеу егіле бастады. Мәссаған, мұны енді ғана біліп жатырмын. Достар, әне, Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің төбесі көрінді. Байқаңдар, достар, айналып өтейік.
Мынау ерекше қақпа екен. Қауіпті қақпа десеңші, мына жер өте әдемі екен. Бұл керуен сарай 20 гектар аумақты алып жатқан кешен. Орталық Азиядағы ең ірі керуен сарай саналады. Тамаша! Ай, құтқарыңдар! Қабора! Қоймадым ғой. Осыдан қарада тұр. Сазайыңды беремін. Кемелеріміз сынды. Ұша алмаймыз. Енді қайттық. Мәре жақын жерде ғой. Жүріңдер, жаяу барайық. Онда тездетейік. Мынау не? Бұл Алтын Самұрық театры. Дәл осы ғимараттың ішінде Қазақстанның көрікті жерлерін түгел көруге болады. Тамаша. Өзі жұмыртқаға ұқсайды екен. Алтын жұмыртқаға десеңші. Иә, алтын жұмыртқаға ұқсайды. Міне, келіп қалдық. Осымен сайыс аяқталды. Алғашқы 9 кезеңнің нәтижесі біраз уақыттан кейін белгілі болады. Әзірге күте тұрыңдар. Бұл кезенені атақты қолбасшы Әмір Темір салдырған. Мұнда қазақтың хандары мен билері, батырлары жерленген. Сондықтан киелі қала саналады. Керемет. Жаңағы түрлеріңді өздерің көрсеңдер ғой. Орақ, ашуыма тиме. Тисем не болады? Жылайсың ба? Әлде анаң айтып бересің бе? Көресіңді көрсетем. Жарайды, жарайды. Мен онсыз да сайыс жеңімпазымын ғой. Осында мұңайып отыра беріңдер. Мен кеттім. Көптен күткен сайыс нәтижелері де белгілі болды. Жекелей сайыста ең жоғары ұпайға ие болған қатысушы Орақ. Топтың ұпайымен есептесек, Тұрандос тобы алда. Келесі кезең ақтық финал. Онда кім мәреге бірінші жетсе, сол жеңімпаз атанады. Ендеше келесі кездескенше. Осы Орақтың бізде не шатағы бар? Білмеймін. Келесі сайыста сазайын берейік. Сөйтейік, сабақ болсын. Қашпас, көпіріден оқтанар, Тұрандос біз, Тұрандос біз. Бұл жерді Кенесары үңгірі деп атайды. Аңызға сенсек, осы өңірде аң аулап кері қайтып бара жатқан Қазақтың соңғы ханы дәл осы жерге аялдап демалған екен. Содан бұл жер Кенесары үңгірі деп аталып кеткен. Мәссаған, мұндағы әрбір тау мен тастың өз тарихы бар екен ғой. Иә, бізде тасын түртсең, тарихтан сыр шертеді деп осындай жерлерді айтады. Сонда мынау жердегі барлық жердің атауы туралы аңыз бар ма? Әрине. Достар, бүгін финал ғой. Орақты қайтеміз. Орақтың өстігендерін өзіне қайтарайық. Менде бір жоспар бар. Әуелі ойынға кірейік. Біз қайдамыз өзі? Мына жер таныс сияқты. Бұл Бурабай ғой. Рас па? Иә, мынау лагерге апаратын жол ғой. Онда жолымыз болды. Дұрыс айтасың. Серуендеп жүріп, бұл жер туралы бәрін біліп алдық. Бұл сайыс оңай болатын шығар. Оо, мынау қай батыр? Тоқта, тоқта. Қазір айтам. Бұл Ортеке батыр ғой. Өй, сендерге не болған? Әуелі ассалаумағалейкум деп амандаспайсыңдар ма? Кешіріңіз. Ассалаумағалейкум, Ортеке батыр. Құрман, ашуыма тиме. Тисем не болады екен? Сазайыңды беремін. Қалай? Әкеңе айтып бересің бе? Әлде анаңа ма? Міне, барлық қатысушылар жиналды. Қайырлы күн, балалар. Бүгінгі соңғы сайыс Бурабай өңірінде өтеді. Сендер дәл осы жерде жасырылған күміс тиынды табуларың керек. Кім көп тапса, сол жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік серік болсын. Бастайық. Біреуге ор қазба, өзің түсесің деген осы. Құрман, мен мұны жайдан жай қалдырмаймын. Құрман, кеттік. Достар, осы жерден оңға бұрылайық. Мұна түйе қайдан шықты? Білмеймін. Қауіптен есті? Білмеймін деймін. Қозғалмаңдар. Не боп қалды? Білмеймін. Достар, Бурабай туралы аңыз естеріңде ме? Қаяңыз,
Кеше кітаптан оқығанымыз ба? Я-я, есіме түсті. Бұл сол бура сияқты. Я, жаудың жаман ойын алыстан сезетін бура ғой. О-о-о, құтқарыңдар! Бурақты құтқарайық. Я. Бураға тиіссек, бізге қарсы шабады. Қалай көмектесе аламыз? Бурақ, тек жақсы нәрсе ойла. Бізден кек алуды ұмыт. Мені тағалдамақпысыңдар. Ақанның айтқаны істе деймін. Бұл қандай кеу өзі? Бұл қасиетті бура. Ертеректе осы маңда мекендеген тұрғындарға көп көмегі тиген. Яғни алыстан жау келе жатса, оның арам пиғылын сезіп, жергілікті халыққа хабар беретін болған. Бұл жердің атауы осы бураға байланысты. Бурабай деп қойылған. Көрдің бе, орақ? Жамандық адамды жарға жығады. Түсінікті. Мені кешіріңдерші. Осы сайыста жеңсем, әкем маған қалаған сыйлығымды алып берем деп уәде берген. Ал досымның менікіндей сағаты жоқ. Сол үшін бірге ойнай алмаймыз. Сайыста жеңіп, әкемнен сол сағатты сыйға алып, досыма берейін дегенмін. Ал сендердің көрсеткіштерің жоғары. Сол үшін сайыстан шығаруға тырыстым. Орақ, осыны неге ертерек айтпадың? Мені әлсіз деп ойлап қалама деп қорықтым. Досым, бізге айтқаныңда көмектесуші едік қой. Иә. Сендерге істеген қастығым үшін кешірім сұраймын. Ештең етпейді. Бастысы, қатеңді түсіндің. Иә. Достар, сайысты ұмытпаңдар. Кеттік. Достар, мына жер таныс па? Бұл қай жер? Кенесары үңгірі. Солай де. Бұл жер туралы атамнан естігенім бар. Кенесары хан өз нөкерлерімен осы жерде тоқтап, демалған деп айтып еді. Дәл солай. Жүріңдер, ішке кіріп көрейік. Енді қайда барамыз? Оқ жетпеске барайық. Оны алу оңайға соқпайтын сияқты. Дұрыс айтасың. Онда не істейміз? Алуға тырысып көрейік. Оқ жетпес батыр, біз жау емеспіз. Бізге күміс тиындар ғана қажет. Оны бізге берші. Сен не, жартастан сұрап жатсың ба? Ол жай аңыз емес пе? Аңызда да ақиқат бар. Жүріңдер, кеттік. Мәс саған, Бурабайдың осыншалықта әдемі екенін білмеппін. Тамаша. Достар, мәреге ертерек жетуіміз керек. Қап, ұмытып барады екенмін. Жүріңдер, кеттік. Қане, күміс тиындарымызды қоржынға салайық. Құрметті сайысқа қатысушылар, осымен 10 күнге созылған Тұран әлемі ойыны аяқталды. Бұл сайыстың жеңімпазы Орақ. Құттықтаймыз. Оған ойынның атынан арнайы сыйлық беріледі. Сонымен қоса әлемдік сайысқа жолдама алды. Қалайша, менің жеңуім мүмкін емес. Ақанше, құрман мен темірше. Бәрі дұрыс, досым. Сендер ұпайларыңды маған бергенсіңдер ме? Досың үшін бәріне дайын екеніңді білдік. Сен жарадың. Ал біздің достығымыз бұл сайысты нығая түсті. Бұл жеңістен де жоғары жетістік. Иә, досыңа бізден сәлем айт. Рахмет сендерге. Мұнымыз дұрыс болды. Иә, Орақтың досы қуанатын болды.